сәлеметсіздер ме оқушылар бүгінгі қазақ тілі сабағын бастаймыз серпілген сауал сын есім дегеніміз не заттың түрін түсін сапасын білдіретін сөздерді сын есім деп атайды сын есімдерге қандай сұрақтар қойылады сын есімдерге қандай қай деген сұрақтар қойылады жарайсыздар бүгінгі сабағымыз оқулықтың 92-93-ші бетіндегі тапсырмалардан тұрады таспа не туралы ертіс өзені туралы ертіс өзені қазақстанның қай аумақтарында ағады шығыс қазақстан павлодар облыстарынан ағады зайсан көліне дейінгі бөлігі қалай аталады қара ертіс деп аталады жарайсыңдар олай болса осы бейнетаспаға сай тапсырманы орындайық алпыс алтыншы жаттығу мәтінді көшіріп жаз ертіс үлкен өзен оның бойына сәулетті қалалар салынған ертіс жағасының құнарлы топырағы мол өнім береді тапсырма мәтіндегі сын есімдерді тап олардың қай сөзбен байланысып тұрғанын айт қане балалар мәтіндегі сын есімдерді атайықшы үлкен сәулетті құнарлы енді осы сын есімдер қандай сөздермен байланысып тұр үлкен өзен сәулетті қала құнарлы топырақ керемет балалар бұл мәтін мәтіннің қай түріне жатады сипаттау мәтіні неліктен себебі қандай деген сұрақтар арқылы ертіс өзенін сипаттап тұр яғни сипаттау мәтіні дегеніміз не сипаттау мәтіні белгілі бір нәрсенің құбылыстың сын сипатын сипаттайтын мәтін түрі жарайсыздар кім тапқыр берілген сызба бойынша бір зат есімге қатысты бірнеше сын есім тауып айт үлгіні басшылыққа ал қане тексерейік кең дала жазық дала терең көл тұзды көл келесі тапсырма бір әріптен бірнеше сын есім ойлап табайық сіздерге с және т әрпін ұсынамын өзімізді тексеріп көрейік с салмақты сыпайы саналы сұлу т тазайын талапты тәртіпті тәрбиелі толық жарайсыздар келесі тапсырмаға назар аударайық балалар нені көріп отырмыз ұшақты дұрыс айтасыздар ендеше осы ұшақты берілген тірек сөздер бойынша сипаттап көрейік ұшақтың жылдамдығы қандай қанаты қандай түрі қандай пайдасы қандай тапсырманы жақсы орындады деп ойлаймын келесі тапсырма көп нүктенің орнына мағынасы сәйкес сын есімдерді қойып жаз тексерейік үлкен бастар кіші қостар мақта жеңіл тас ауыр пияздың дәмі ащы қанттың дәмі тәтті балалар бүгінгі сабағымызды қорытындылау үшін мен сіздерге мынадай үлгі бойынша өз есіміңнің әрбір әрпінен өзіңді сипаттайтын өзіңе тән сын есімдерді тауып жазуды ұсынамын үйге балалар қайталау бүгінгі сабағымыз аяқталды сау болыңыздар